Мен буған келуімнің себебі, менде намаз оқим. Намаз оқим, мен намаз оқып жүрген адамым. Мен жаңағы Құрандағы, жаңағыдай сөздерге, Құрандағы сөздерге және мына өмірде болып отырған сөздер бар ма, елбасы айтып отырған мәңгілік ел деген сөздерге мен таңырқап қарадым да, бұл не қылған сөз, бұл сөзді неге айтып отыр? Бұл сөзді айтуға бола ма деп. Түсіндің бе? Біз ақыретке келіп тұрмыз қазір. Сенушілердің несі бойынша дініміз болсын бәрі ақырет деп жатыр қазір. Ақыреттің өмірінде ақыреттің белгілері болып жатыр қазір. Енді сенетін адамдармыз ғой біз енді Құдайға сенгеннен кейін. Ақыреттен өту керекпіз. Ақыреттен өту керекпіз енді мысалы мәңгілік ел деген сөз. Сен барып мәңгілік ел боламыз. Мәңгілік ел боламыз. Біз ақыретке келіп тұрмыз енді мәңгілік ел деп қалай айтамыз біз? Мәңгілік ел деген сөз ол мәңгілік жасайтын елді айтады ғой. Мынаған сенсең енді мына күрекке сен өз жерде ақыреттен өту керексің аман есен. Ақыреттен аман есен өткен ел мәңгілік ел деп аталады. Сосын тағы біреуі мынау Құрандағы мен тағы бір түсінбей қалған жерім мынау ақыретте бәріміз өлеміз деп тұр ғой енді қазіргі ненің бойынша. Мен ойладым, мен Құдайға жалбарынған кездері Алла аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын деп сөйлейміз. Енді мен ойладым енді қалай енді біз аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен сеніп отсақ, біздің жерде ақыретте өлетін болсақ қиналып. Біреулер енді қиналмай өлесің деп айтыр. Енді оған мен сенбеймін ол. Адамның бәріне бірдей болу керек қой. Бұл дүниеде біреулер бөледі, кәпір деп бөледі біреуді жаңағы. Біреулер жаңағы мұсылманмын дейді. Оның бәрі өйтіп адамды бөлуге болмайды мына заңдылық бойынша. Адам деген дүниеге келдің бе, дүниенің өзі екі нәрседен тұр. Жақсылық пен жамандықтан сен адамсың ба, пендесің ба, сенің екі жағың бар. Кемшілігің бар, имандылығың бар. Онсыз адам өмір болмайды, онсыз өмір жоқ. Алланың сөзі бар ғой, мен жаратқандарымды жаратып бір-біріне қаратып қойдым дейді. Еш нәрсені артық, еш нәрсені кем жаратқан жоқпын дейді да. Содан кейін осы жаңағы сөзді естігеннен кейін мен ойландым да, жаңағы ақыретте бәріміз өлеміз деп, как мынаны өлеміз былай, мына нетіп тұрғаннан кейін осылай. Сізге онда мына не жаңағы осы сызбаны аянмен беріп тұр ма қалай? Сіз деген математик ретінде бұған келіп тұрсыз ба, қалай келдіңіз бұған? Мен намаз оқимын, келген себебім жаңағы сөздерді түсінігін іздедім ғой. Түсіндің ба? Мен аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен дегеннен кейін қалай аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен болса мен мына жерде қиналып өлуім керекпін. Түсіндің ба? Бұл несправедливый болып кетеді да уже Алла жағынан уже түсінген адамға. Алса мен өз өміріммен, өз жаныммен, өз неммен кету керекпін ғой мысалға. Мен ешқандай нем болмаса Құдайға құлшылық етіп жүрсем мен. Мен мұсылманмын, имандымын десем мен. Мен жерде мен сондай жағдайда қалатын болсам, сонда мен күнәһар болғаным ба не сонда мен? Бір де ойлап сондай түсініктер келді да маған өзі бірінші неде. Енді мен мынаны түсінбей тұрған мына жоқ еді ғой ол кездері. Сондай неменен түстім ғой мен. Қалай мен бұны зерттеп көрейінші бұны деп. Сөйтіп зерттеуге кірістім ғой мен. Сөйтіп кіріскенде мынаның алдында мен 500 парақ қағаз жаздым. Өзім ана офисте тартып санап отырдым. Не жаздың сонда? Оның ішінде мен осым кірмегенім қалмады уже. Тарихқа да кірдім, Яссауиді да, Абайды да кіргіздім ішіне. Сөйтіп отырып оқып қарасам, анау жұрты көрмей кетеді да бірінші адам айтқан кезде. Ашуменен сөйлейсің ғой. Сөйттім мен ана жазғанымды жыртып тастадым, қайтадан жаздым. Іздендіңіз? Іздендім. Одан кейін анам жазып болып, тағы жазып бара жатсам уже анауым маған уже керек болмай тұр уже анауым. Не бар ішінде? Қателік болғанда жаңағыдай нелер бар? Ашулық бар. Түсіндің ба? Адамды түсінбеушілік дегендей, өзіңді түсініп, өзгені түсінбей қалған сияқты. Вот. Содан кейін мен 500 парақ қағаз жазғаннан кейін барып, мынаған көзім түсті ғой. Шексіздікке. Мына шексіздікке көзім түскеннен кейін астынан екінші 12-ні қой жіберген кездері мен уже түсіндім, көп нәрсені түсіне бастадым уже. Мына айтып шығыңызшы, мен оқып отырмын енді адамдарға қай эрадан кейін қай эра басталады. Жоқ, эра болғанда мына сағаттың тілімен айналады, как сағат қой мынау тұрған. Бірінен соң бірі келе береді. Қазір мына біз алдау эрасынан водолей су құйғыштың эрасына келдік, тазару эрасына келдік. Тазару эрасынан кейін міне козерог ол ұлтшылдық эрасы басталады. Адамның өмірінде маңдайына жазылып тұрған кішкентай бала қалай туғаннан қалай ойланады. Түсіндің ба? Сол ой арқылы келіп тұр ғой мынаның бәрі, жұлдыздың бәрі белгілеулі тұр ғой. Как адамның ойлау қабілеті сияқты. Одан кейін істерелес келеді, батырлар ерасы, одан кейін хандар ерасы келеді. Одан кейін сауда саттық басталады. Түсіндің ба?
Қытайдың жаңағы несі шолковый путь востолмен. Одан кейін міне жылан дева дева мынау қызғаншақты қайыра басталады уже байлықтан кейін уже адамдарда. Өміріңде де әрбір адам басынан алсаң да сол ғой. Байлықтан кейін адам қызғана бастайды ғой біреудің байлығын біреу көріп дегендей. Одан кейін арыстан ерас енді бір байлықтан кейін одан кейін бір күшті адам шығу керек күштілер. Соның бәрін біріктіру үшін жаңағыдай. Одан кейін ол не мына дүниенің өзі бірігу, бөліну, шашыраудан тұрады. Әр нәрседе отбасы да сондай, мемлекет те сондай. Шашырайтын кезі келеді де, мынерде рак болып түседі, ракпен белгілеген шаян менен. Шаяндар шашырап кетеді ғой, шаш жіберсең бүйтін етсең. Оның астына қой түсіп тұр, мына қой топталып өмір сүре бастайды уже адамдарына, қанды қазақ қандықтарының басталатын кезі жаңағы. Қазақтар қан болып жаңағы. Ұру-ұруға бөлініп жаңағы, 100-100-ге. Содан кейін мына близнецы келеді, енді ол жаңағы егіздер ерасын білдіріп тұр. Оны нерде бірігу ерасы, уже бірігу ерасын, как егіз адамды соқ қойып, егіздер бірігіп өмір сүреді, бір-бірінсіз өмір сүре алмайды ғой. Адамдардың тарихта мынау егіздер бірігеді. Астына мешін түсіп тұр адамдар жалтақтайды, уже кімге қосылайын дегендей жаңағыдай. Орысқа қосылайын ба, Қытайға қосылайын ба деген заман болады сондай. Қазір сол заман емес пе? Қазір ма? Бәріне келіп тұр былай қарасаң. Қосылайын дегенде енді оның қосылудың түрі көп қой ол. Қосылудың түрі көп. Мен мынау тарихта айтып отырған міне сол айтқанда бірігу ерасы келеді. Енді білеміз орысқа қосылдық біз оны. Одан кейін отарлау ерасы басталады. Оны мына телеспенен бастайды. Бұған сөздеді ғой. Телес отарлау ерасы. Орыс отарлады ғой бізді. Өйткені отарлауға вынужден, орыс отарлауға вынужден болды. Өйткені орыс қазіргі мына круг айналып тұру үшін орыс деген бір нені ұстап тұру керек. Ұлы империя ол анау. Западтағы нелеріне бір-бірімен талас болады ол. Тепе-теңдікті ұстап тұру үшін. Орыс бізді отарламаса, мына жақтан ағылшын отарлап алайын деп тұру үшін. Тарихқа нетсең. Сөйт келесі ерасы. Одан кейін овен ерасы келеді, тоқтылар ерасы дейді. Еркек тоқтылар уже бөлінетін кез жаңағы бай мен кедейдің бөлінетін кезі. Соны тоқтымен белгілеп қойыпты. Бай мен кедей оның астына ит түсіп. Ит деген сол кездер адамдар ит өмір сүреді. Көбісі қашады, түсінбейді. Өзің білесің ғой тарихта былай. Түсінбеушілік басталады. Қазақтың көбісі қашады, сыртқа қашады, байлар қашады. Осы сондай бір ит өмірі басталып кетеді ғой. Енді оның да жақсылығы бар ғой, әр нәрсенің бірінші басында жаман болады да. Кейін ар жағы жақсылық өмірін сүрдік қой, көрдік қой социализмді де. Одан кейін келетін эра доңыз эра жаңағы балықтар эрасы, алдау эрасы келіп тұр ғой міне. Балық менен белгілеп қойғаны ол жаңағы балық судың астында ғой ол, не істеп отырғанын білмейсің. Алдау ерасын белгілеу үшін балықпен белгілеген астына доңыз түсіп тұр оның астына. Доңыз сияқты жаңағы не болса соны жеп отырмыз қазір. Құрт құмырсқа бар ма, бақыр шаян ба. Қазір біз міне осы балықтар ерасынан қазір мына тазару ерасына өтіп отырмыз. Тазару ерасы аспанда эра қойылып қойды, жұлдыздар эраны қойып қойды. А жердегі эраны енді су құйғыштар қояды, сол жұлдыздың адамдары қояды. Түсіндің бе, бұл жердің қызық несі жаратушымыздың солай қылып жаратып қойғаны әр кезек кезек беретіні адамға өмірді 50 жылда ел жаңа дегендей мына өйткені су құйғышпен белгіленген тазару ерасын білдіріп тұр. Енді су құйғыштар осы эраны қою керек. Түсіндің бе? Міне мен түсінгенім бұл деген жаңа адамзатты да көруге болады да бұнда. Және де ұлт тағдырын көруге болады. Және де жеке-жеке әрбір адам өзінің тағдырын көруге болады да мына. Иә. Бәрін де көру үшін түсінікті уже адам уже өйткені жаңағыдай. Сол жаңағы ұлтта әлде адамзатта не болып жатыр, ұлттың тағдыры не болып жатыр, және жеке адамның тағдыры не болып жатыр, осыдан байқауға болады. Иә. Былай айтқанда бәрін үшін жұмбақтың бәрі шешіледі деп отыр ғой. Мынаған сенген адамдар жұмбақтың бәрі шешіле береді. Жұмбақ сөздер тұр ғой, сөздің бәрі жұмбақ болып тұр өйткені мыналар бүйтіп айналып жүргеннен кейін адам уже бәрін ұмыта бастайды. Мына жерде мен айтып кететін енді мынау ақыретте адамдар дайындалу керек ақыретке. Онсыз болмайды. Түсінген адамдарға айтайын енді, діннің адамдары бұны көбісі басқаша түсінеді енді. Ақырет деген нәрсенің ол не екенін білмей отыр қазір біз. Мұхаммедтің мазхабында болу керек біз оны түсіну үшін. Мұхаммедтің мазхабында болу үшін сен нұқты да білу керексің. Бәрі сатыдан өтеді ғой, мысалы Абайды білу үшін басқаны білу керексің, Шәкәрімді білу керексің дейді. Сол сияқты бұл этап-этаппен болмаса адам түсінбейді. Мына круг те барлық этаптар айтылады да, түсіндің бе? Сол себептен түсінуге болады бұл неде.
өмір. Ақыретте адамдар дайындалу керек. Ақыретте бұл жерде, мысалға біз қазір мына Советтер Союзының кезінде кеше шашырадық. Шашырау болды. Есір, нетті ғой, шашырап кетті ғой. Ол шашырады да біз бөлініп кеттік. Шашырау болды, бөліну болды. Енді бірігу болу керек. Бірігу тек Мұхаммед пайғамбардың кезінде болған. Мұхаммед пайғамбар ғана біріктірген. Сонда үмбетімен, өзінің есімімен, мәсхабымен. А енді біз енді бірігу керекпіз бұл жерде. Бұл жерде барлығы жұмыс істеу керек. Мемлекетте, дінде бәрі ойлану керек, осы бір сөзбен айтқанда. Халықта бәрі. Уақыт болса аз қалды мысалға. Мен бұлай зерттеп қарасам, мына тастарға салған нелерде, мына пирамидаларда ақыреттің жылын жыланмен белгілеп қойыпты да. Болатын күнді, жылды. Жылан жылы болады деп тұр. Ал қазір мынау пайғамбар деп атырмын, жерде пайғамбарды бәрі күтіп отыр. Өзге ұлттардың бәрі. Пайғамбарды сенетіндер. Иә. А пайғамбар енді болмайды деп отыр ғой. Енді жаңағы түсініктемеменен келсек, пайғамбар болмайды дейді ғой жаңағы неменен. Діннің несінде жаңағы сөз, жаңағы түсінігіменен. Ал мына күріппен айналсаң, қазақтың жерінде пайғамбар болған деп анау қазіргі 9-шы ненің сыныптың тарихында жазылу тұр басында. Қазақ жерінде парсылар жазып кеткен, қазақ жеріне келген мына эрада, ұлтшылдық эраларында. Келіп қазақ жерінде зарастеризм дінін уағыздаушы Заратуштра өмір сүрген дейді. Оны құдай деп атаған дейді. Түсіндің бе? Пайғамбар болмаса елші келеді деген ішке ішінде. Елші десең де болады. Түсіндің бе? А бірақ мынау қайталанды ғой барлық нәрсе. Қайталанатын болғаннан нұқты пайғамбар деп адамдар қабылдайды ғой бүкіл дүниесі. Қалай ол нұқты барлық орыстың да еуропалықтардың да бәрі нұқты біздің пайғамбар деп айтады. Өйткені бұл жерде 21-ші ғасыр болып тұр ғой. Интернеттің уағы болып тұр ғой. Түсіндің бе? Адам сену үшін бір нәрсеге әр адам не деп жатыр? Дүниеде кім не деп жатыр? Табиғатта не болып жатыр? Соның бәріне сеніп, содан қорытынды жасап, сонда жүректе сондай сенім болу керек қой адамда деген. Оны ойламасаң, сен мына басыңды бар тоқ дүниемен кетіп қалса, онда сен оны қабылдай алмайсың. Заңдылықта ол түсінің бе? Сол себептен анау айтып кеткен ақыретте адамдардың көзін соқыр қылам, құлақтарын керең қылам деген. Қазір адамдардың бәрі бәрі ме сен жаңағыдай дүниені ойлағаннан кейін олар басқа нәрсеге мән бергісі келмейді. Сол Нұқ пайғамбардың айтып кеткен жаңағы несі бар, сүресі бар. Мен адамдарға әсте айттым, сыбырлап айттым, айқайлап айттым дейді. Олар паңдайсыған сайын паңдайсынып кетті дейді. Түсіндің бе? Сол себептен адамдар сенбегеннен кейін жерде қырылатын себебі сол себепте адамдардың ақырет. Ақырет деп соны айтқан. Сенбеушіліктен болып тұр да бәрі. Түсіндің бе? Енді жаратылыс қой, енді Құдайдың жаратқан несі ғой енді. Көзі бар көрмейді, құлағы бар естімейді. Көзі бар, е, көзі бар көріп тұр, құлағы естіп тұр, бірақ көзі бар болғанмен көрмейді да, құлағы естіп тұрғанмен естімейді. Міне. Түсінікті, мәке. Енді бізді хабарласып, қайдан таптыңыз бізді, қайдан енді естіп келдіңіз осы. Енді мен мынау қазір ата жолы айтылып жатыр, ата жолын тыңдап жатырған адамдар бар, тыңдамай жатырғандар да бар, өйткені сөз бар да, неқта пайғамбардың айтып кеткен сөзі бар. Ақыретте алдыңғылар шығады, оларды кейінгілер түсінбейді деген ғой. Түсіндің бе? Алдыңғылар деген ана алдыңғы нені айтады? Тарихты. Енді айтып отыр ғой. Ата жолы. Аруақ арқылы жеткізіп отыр ғой. Уже ескіні айтады да, уже ескідегідей ата жолына түсуіміз керек деп жатыр ма? Қазір біреулер айтып жатыр, Тәңір жолына түсуіміз керек деп жатыр. Өйткені олар алдыңғылар деген солар. Алдыңғы таптың сөзін сөйлеп жатырмыз да біз, түсіндің бе? Оларды кейінгілер түсінбейді дейді. Кейінгілер түсінбейді оны. Сіздер шынды деп жатыр, енді сіз тыңдап шынды. Өйткені мына жерде шыққан адамды сөйлеген адамдағы қазір бәрін уже қазір бәрін айтылып қойған ғой енді мысалы. Қазақтар енді айтылмай жатыр қазақ несінде. Мен айтып отырған адам біреу шығармын енді қазір. Мынау келген пайғамбарлардың бәрін, мына Мұхаммед пайғамбарлар да келгенде жынды деген. Түсіндің бе? Ол заңдылық ол. Оған ренжуге болмайды ол. Енді мына жерде пайғамбар шығып жатыр қазір оны антихрист деп мына еуропалықтар өзі біліп отыр. Пайғамбар деп айтпаңызшы, өйткені түсінбейді де. Елші деп айтпаңызшы. Елші, елші деп. Елші деп айтады ғой Нұқ пайғамбар. Мұхаммед пайғамбар да елші деп айтады ғой. Енді мен мына күрікті айналдырғаннан кейін айтып отырғаным ғой, мына жерде Нұқ өмір сүрген ғой, түсіндің бе? Жаңағы Заратуштра өмір сүрген, оны Заратуштра деп айтқаны жаңағы зарастризм дін деп айтқан. Зарастризм дін деп неге айтады? Өйткені астрология мен өмірдің бәрі жұлдыздарменен белгіленеді ғой, түсіндің бе? Сондай өмір келді ғой қазір.
астрология дамыды қазір. Астрологтар күтіп отыр қазір. Бізден бір жаңалық ашылу керек деп. Мына құпия қазір ашылып тұр, мына 12 жұлдыз сөйлеп тұр. Бүйтіп сөйлемеген 12 жұлдыз еш уақытта да. Түсіндің ба? Мына қазақтың жерінде сөйлеп тұр, өйткені қазақтың жері мәңгілік ел. Барлық нәрсе қазақта болады дейтін сол. Ақыретте қазақтың жерінде мәңгілік елде ақыреттен өтіп бар мәңгілік ел болған. Иә. Сол енді өтіп біз өтіп кететін ел болғанбыз ғой. Түсіндің ба? Өтіп кететін. Сол үшін біз дайындалатын болғанбыз. Алдыңғылар шығатын болған ақыреттегі, айтатын болған, соларға адамдар сенбейді жаңағы. Осының бәрі болатын нәрсе ғой енді болып отырған, соған адамдар сену керек қой, сенуі бар адамдар. Сенуі бар адамдар сену керек. Яғни сіз бізді YouTube-тан көрдіңіз? Иә, YouTube-тан көрдім де, енді сендердің сөздерің айтып отырған, мына жаңа Тоқберген ағамыздың айтып отырған сөздері бәрі дұрыс сөздер ба? Бірақ мына көкке салынып тұрған жоқ та ол, түсіндің ба? Мына көкке салынбағаннан кейін бұны да қанса түсінбей қалады адамдар. Өйткені кім Тоқберген ағамыз? Яғни ол деген айналып келе жатыр. Айналып келе жатыр да бәрі, түсіндің ба? Саған Тоқберген аға айтып жатыр, жаңағы нені көрдік деп жатыр. Нұқ пайғамбардың жаңағы кемесін ұрлап арабтар тығып қойыпты деп сөздерді айтып жатыр мысалға. Ол сөзді түсіндіру үшін мынаған айналдырсам, сонда мен мысалға мен болсам айтар едім. Нұқтың жаңа айтқан сөздері мына жердегі ақыретте посланиясы арабтардың қолында жасырылып тұр ол. Оны арабтар шығара алмайды. Дінді ұстап отырған араб бұл қазір, мұсылман дінін. Олар оған түсінбейді оны айтуға, мысалға жаңағы. Осы сөздерді қазіргі діндегі нелер айта алмайды, айтуға қорқады, оны қабылдай алмайды оны өйткені. Оған түсінбейді оған, оны түсіну үшін сенім болу керек мынандай. Мынандай сенім болмаса сен нұқтың несін нетпесең, онда түсіне алмайсың сен оны. Сол себептен қазір бұған енді сенім деген жаңа дүние айналым. Сену керек та, вообщем, айналымға, бәріне болып отырған нәрсеге адам көз ашық адам бәріне қарайды ғой. Не дұрыс болып отыр, не дұрыс емес болып отыр. Соны ойланады ғой ары қарай. Мен оқып кетейін адамдарға. Енді мына қазір тазару эрадамыз, да? Иә, қазір тазару эрасы. Одан кейін ұлықтау эрасы. Ұлтшылдық, ұлтшылдық эрасы. Ұлтшылдық эрасы олар. Одан кейін батырлар эрасы олар. Одан кейін хандар эрасы олар екен. Одан кейін сіздің айтуыңызша сауда, саттық. Саттық ерісі дейді. Сауда саттық басталады уже. Мына хандардан кейін уже хан енді өзінің несін байыту үшін сауда жасады ғой. Ұлттың арасында. Қызғаншақтық ерісі болады екен. Қызғаншақтық ерісі болады. Өйткені қызғаншақ сауда саттық байығаннан кейін уже қызғаныш пайда болады ғой адамдарда. Сосын одан кейін арыстан күштілер ерісі болады. Күштілер ерісі болады. Одан кейін шашырау ерісі болады. Бірігу одан кейін бірігу ерісі болады. Иә. Отарлау ерісі. Иә. Бөліну ерісі. Алдау ерісі, сосын қайтып тазару ерісі айналамыз екен. Иә. Дұрыс, біздер қазір өмір сүріп жатқан әрі ол тазару. Тазару ерісі. Имандылықтың басталып отырған қазақ. Бадалей және тышқан екен. Тышқан сияқты інге кіруге саймыз. Доңыздамыз ба? Жоқ, доңыздан біз. Қазір доңыз деген бұл жыл санағы бұл, жыл санағы. Біз доңыз жылында қазір жылындамыз. А мынау ғасырды белгілеп тұр ғой, мынау жылды белгілеп тұр. Мынау жылды белгілеген деген қат сағаттың секунд сияқты ғой. Минуты ол жүріп айналып тұра береді. Мына жерге келу үшін бұл қанша рет айналады? Түсіндің ба? Бірден болмайды ғой ғасыр деген. Сағат бұл. Яғни бұл деген өмірдің сағаты. Сүйдесең де болады енді. Өйткені бәрі белгіленіп қойған, бәрі белгіленіп тұр. Мен өз ойымнан айтып отырған жоқпын. Бар нәрселер, бәрі дүниеде бар нәрсе бәрі. Отырып жаңа өзіңіздің ойыңызды бөлісіп отырсыз. Рахмет сізге. Осындай ізденіп жүрген адамдар қазақ елінде де және басқа да ұлттарда көп болсын. Ақыреттің дүниеге келуі бұл заңдылық. Өйткені қазақ елінің аталуы мәңгілік. Мәңгілік елдің ұлы далаға айналуы заңдылық. Заңдылықсыз ештеңе болмайды, дүниеде мәңгілік. Түсіндің ба? Бір сөзбен айтқанда. Бұл еш нәрсе өзіне өзі болып отырған жоқ. Адам өзі істеп жатырмын деп ойлайды, бірақ санын деле бізді жұлдыздар басқарып отыр. Жұлдыздар мен жаратушымыз басқарып отыр да. Қазақтардың көк тәңіріне сиынатыны болашақта сол көк тәңір деп аспандағы жұлдыздар арқылы нетіп отырғаннан кейін көк тәңір деп сиынып кеткені жаңағы тәңір деп сөйлегені.